Пикап ақш автонарығының үлкен үлесін алды. Америкада жыл сайын 15 миллион жаңа машина сатылса, соның 3 миллионы пикап. Жер жаһанда оның түр-түрі көп. Алайда бізге көбінесе тундра әкелінеді. Өйткені бұл Toyota. Ассалаумағалейкум баршаға. Арнаға жазылып лайк басамыз, видеоны чаттарда таратамыз. Қас колеса KZ эфирде. Тундра америкалықтардың қолымен жергілікті тұтынушыларға арналып жасалған. Сонда да ақшта үлкен Америка үштігі үстемдік етеді. Не болды? What's problem? Бәлкім жаңа тундра америкалықтардың жүрегіне жол табар. Модель жас. Бірінші буыны 99 жылы жарық көрді. Алғашында Toyota T150S деп аталған. Тундра ақш территориясында шетелдік компания өндірген бірінші толық көлемді пикап. Конкуренттер жапондардың бұл қадамына риза болмады. Қуану керек па не? Ford компаниясы іштарлықпен Toyotаны сотқа берді. T150S деген атауда F150 индексімен сәйкестік байқапты. Бәлесінен аулақ деген Toyota Тундра деген тамаша неймингті ойлап тапты. Эксперттер модельді жоғары бағалады. 2000 жылы авторитетті Consumer Reports басылымы Тундраны үздік толық көлемді пикап деп мақтаған. 2007 жыл сатылым бойынша қуантты. 200 мың данасы есін тапқан. Алайда кейін машинаға қызығушылық бәсеңдеді. Жыл сайын Ford F150-дің 700 мың данасы есін табады. Chevrolet мен Ram 500 мың сатылым жоспарын орындап отыр. Орта көлемді пикаптар лигасында Toyotаның жағдайы жақсы. 250 мың данасы сатылатын Tacoma Ford Ranger'ды артта қалдырды. Toyotалықтар Made in USA деген жазуға бәс тігеді. Тундра америкалықтардың қолымен Техастағы Сан-Антонио зауытында өндіріледі. Алайда модельдің сұлбасын сызған Калифорниядағы Kelty дизайн студиясы Toyotаны Fordқа қатты ұқсатып жіберген сияқты. Technical Muscle деп аталатын стилі Ford F150-ді қайталайды. Міне енді Тундрада үлкен радиатор торы, қырлы детальдар, тік геометриялы шанақтық панельдер, артқы шырақтары балтамен шабылғандай. Боқ-қарны азиат бруталды америкалық ковбойға айналды. Атақты жаңа Тундра америкалықтарға ұнады. Жыл сайын 100 мың данасы сатылады. Америка нарығы үшін бұл дым емес шығар, бірақ біз үшін 100 мың. Ұзындығы 6 метр, ені 2, сондықтан 20 дюймдік дискілері күлкілі көрінеді. 6 сатылы классикалық автоматта 10 сатылы агрегат алмастырды. Динамикасы қалай екен? LX пен крузаққа жетіңкіремейді. Бұда артқы жетек, қатан қосылатын АВД бар. Айтпақшы, хайбрид нұсқасы iForce Max деп аталады. Оның моменті көбірек. 798, ал мынада 649. ақшта төменгі комплектациясының бағасы 36 мың доллардан басталады екен. Біздікі сияқты Platinum 60 мың. Айырмашылық сездіңіздер ме? Колеса KZ-ті ашып, жаңа Тундра қарап едім, бар екен. Жалпы ескі немесе жаңа көлік іздесеңіз, колеса KZ-ті қолдануға кеңес берем, бұл өте ыңғайлы. Мінеки даунтаунда қайта жөнделіп атқан жаман жол тауып алдым, аспасын тексереміз. Тундраға GAF платформасын крузак ағасы берді. Яғни қазақтарға оның басқарылуы анық түсінікті. Артта рессордың орнына серіппе қойылды, алдында қайта бапталған тәуелсіз аспа. Яғни біз үшін бұл автомобиль әбден түсінікті. Мынау Тундраның жаңа фишкасы. Оптиканың бүйіріндегі батырманы басып қалсаң, жүк салғыш қақпаға автоматты түседі. Кузовтың беті жұмсақ материалмен қапталған. Жалпы Америкада пикаптарға арналған көптеген қосымша жабдықтар бар. Өйткені бұл жұмыс күндері қызмет етеді. Ал демалыста саяхатқа ыңғайлы. Резеткіні көрдіңіздер ме? Бірақ разъем америкалық 120 вольт. Ілмектер бар, қосымша бір сөзбен машина өте функционалды.
Салонда меңгеріктен басқаның бәрі 4 бұрыш қырлы-қырлы. Соңғы трендке сәйкес Саймондар панелі 12.3 дюймдік монитор түрінде орындалған, ортада 14 дюймдік мультимедиа экраны. Супер. Былғарының сапасы жаман емес. Toyotаның ағаш пластигі ешқайда кеткен жоқ, сол күйі. Ойнап тұр ғой, түсіп қалмаса екен. Камераның сапасы ше. Кәрістерге әлі жеткен жоқ. Арасында мақтақ қояқ. QI стандарты бойынша сымсыз қуаттау жүйесі жақсы жұмыс істейді, тез қуаттайды және көлік басқарғанда хат келсе, телефоннан жақсы оқылады. Екі орындық арасындағы шынтақ тіреуіштің көлемін қара. Ішінде не бар? Әрине, тапанша сақтайтын сейф. Тундра Қазақстан нарығында сатылса, әрине мына жерде тоңазытқыш болушы еді. USB Type A, Type C ұсақ түйек заттарға орын бар, бәр тамаша. Достар, ұмытпайық, бұл пикап SUV емес, сондықтан прицепке арналған осындай батырмасы бар. Орталық консольда жетек таңдау, Drive Mode шайбасы, автохолд батырмасы, жалпы көліктегі барлық түймелер массивті ірі. Мультирульдағы мына түймелерді соқыр адам ғана көрмейтін шығар. Әрине Apple CarPlay мен Android Auto бар. Софт тамаша жұмыс істейді, ештеңе қатып жатқан жоқ. Toyota жергілікті тұтынушыны ең үлкен панорамамен де таңғалдырайын деді. Ал Саймондар панелі керекті ақпараттың бәрін көрсетіп тұр. Мынандайды көріп педіңіздер? Кез келген пикапта бұндай опция жоқ. Толық көлемді кабина жүдә комфортты. Аяққа қанша орын бар? S-кластың кеңдігі ғой. Ambient Lights, USB Type A, Type C жеке розетка, орындық жылыту жүйесі бар және вентиляциясы орнатылған. Жаңа есептедім, екінші қатарда 11 стақан қойғыш бар. Прикинь, тек қана бір минус. Артқы жолаушыларға жеке климат контроль орнатылмапты. Ол максималкада. Чо там капоттың астында 5-7 литрлі америкалық V8 деп ойладыңыздар ма? Қайдағы? Крузактың 3.5 битурбо V6. Бұл қозғалқыш туралы LX600 және Крузак 300-ге шолу жасағанда айтып бергем. Енді ерекшелігін түсіндірейін. Америкалық Тундрада, америкалық деп айтпай қойыншы, жалпы Тундрада, өйткені Тундра Америка нарығына арналған. Бұның базалық модификациясында 348, максималкасында 389 ат күші бар және гибридті нұсқасы да қол жетімді. Ал LX пен TLC-де өздеріңіз білесіздер 415 жылқы, яғни мынау дефорсталған қозғалтқыш. Тундра Крузактан 115 келіге ауыр, моменті аз болғандықтан орнынан жылқымайды. Бірақ стандартты жүріске мотор мен массасы сай, яғни қалада, қаланың сыртында, вилледжде спокойно өз-өзін тартады. Ең бастысы соны біліңіздер. Одан да сұйық тұтынуын сұрасаңыздар, паспортта 100-ге 13 төлінген, практикада 15-тен сәл асады. Бұдан бұлай бір қатарлы кабина сатылмайды. 4 орындық Тундра Double Cab және Crew Max деп екіге бөлінеді. Мынау екіншісі. Double Cab мынандай қысқа. Crew Max'тың салоны кең болғандықтан кузовы 1,7 метр. Алайда Crew Max қалап кузовын ұзартқың келсе, қосымша ақша төле, Toyota істеп береді. Жаңа Тундра несімен қуантты? Диодты оптика, әдемі монитор, круиз контроль, жолақта ұстау, қауіпті ескерту, жол белгілерін оқу сияқты қауіпсіздік системалары базада бар. Прикинь, $36,000. Міне конкуренцияның нәтижесі. God bless America. Халық ақшта да Toyotаны беріктігі үшін жақсы көреді. Яғни мұхиттың арғы жағында да Toyotаның қалдық бағасы жоғары. Енді неге бұлар Fordты таңдайды? Неге? Неге? Жауабын білем. Өйткені олар тәкаппар. Атасы, әкесі Ford мінген америкалық еркек ешқашан басқа марканы таңдамайды. Намыстанады. Вегас! Қараша түні Тундраға шолу. Жылына 208,000 пикап өндіре алатын Техас зауытына жапондар 2003 жылдан бері $3 миллиард инвестиция алады. Техаста бүкіл сатылып жатқан пикаптардың 15%. Прикинь,
Пикап иелеріне мынау керемет пайдалы опция. Артта, яғни кузовта заттарды толтырып тастайсың ғой. Сонда да не болып жатқанын трансляция арқылы көруге болады. Достар, мына жақта кез келген көлік туралы шолу түсіруге болатын еді, алайда Тундра екі мемлекетті байланыстырады. Пикаптар елінде қазақтың сүйікті маркасы туралы айтып беру ғанибет емес пе? Амандықта жүздескенше.